көрмесінің алғашқы қатысушылары өз павильондарынан орын ала бастады. 5 мемлекетке жасыл технологиялар алаңы ресми түрде табысталды. Енді Франция, Германия, Түркия өздерінің жасыл технологиялар алаңын жасақтай берсе болады. Армыстар эфирде әдеттегідей жасыл экономика бағдарламасы. Бүгінге дейін 105 мемлекет пен 17 халықаралық ұйым астаналық көрмеге қатысатындықтарын растады. 102 комиссар тағайындалып, 88 келісім шартқа қол қойылды. Мұндағы елдердің көздегені бір – болашақ энергиясы тақырыбындағы жасампаз жобаларын әлемге паш ету. Экспо жүрегі саналатын сфера көрменің басты павильоны болады. Бұл жерде жаһандық энергетикалық проблемаларды шешуге бағытталған заманауи технологиялар қойылады деп жоспарланған. Экспо алаңына алғаш болып келгендердің бірі Қытай мемлекеті. Олар барлығын таңғалдыратындықтарын айтады. Ең үлкен павильондардың бірі де осы аспанасты мемлекетіне тиесілі – 1000 шаршы метр. Шығыс көршіміз көрмедегі өз павильондарын болашақ энергия арманының театры деп атаған. Франциялықтар болса өз алаңдарына жасыл дамудың энергетикалық үдерісі деген атау берген. Француздықтар Қытайдан 70 шаршы метр артық аумаққа орналасатын болады. Біздің павильонымызда 8 компания болады. Біздің серіктестеріміз Total, Peugeot секілді ірі кәсіпорындар. Инновация, жасыл технология саласындағы үздік технологиялар көрсетіледі. Павильондардың алдын ала берілгені жақсы болды. Франция павильоны француз тілін білетін қазақстандық студенттерді волонтер ретінде қабылдайтынын айтқым келеді. Жалпы Франциядан келетін туристердің көп болатыны сөзсіз. Дәл қазір нақты санды айта алмаймыз, бірақ француздықтарды өз павильонымызда күтеміз. Еуропада баламалы қуат көздерін дамыту бойынша көшбасшы есебіндегі Германия алаңын энергия жолында деп атаған. Жел қуатын энергетиканың бір бөлігіне айналдыра білген ел бұл саладағы жеткен жетістіктермен бөліспекші. Жалпы павильондардың небәрі 2 жылдың ішінде бой көтеруіне бірнеше құрылыс компаниясы жұмылдырылған. Бірі павильондардың сыртқы қасбетіне жауапты болса, екіншілері ішкі келбетін әрлеуге атсалысты. Халықаралық жоба болғандықтан сапасына жақсы қатаң деңгейде, жоғары деңгейдегі сапа қажет болды. Бүгінгі күнге біз 77 лифтіні қазақстандық лифтіні жасап, құрып, теңшеу жұмыстары аяқталып, қазір лифттер жүріп тұр. Мына келген павильон иелері сол лифттермен жүруіне болады. Және 8 эскалаторды біз қазір құрып, теңшеп, орнатудың үстіндеміз. Осы экспо сияқты үлкен жобаның арқасында осындай экономикалық қиын кезде біз 100-ден астам жұмыс орнын сақтап, және тәжірибе алып, қол үйретіп, осындай жоғары деңгейдегі лифтлер жасап бітірдік. Бұл қазақстандық өнім. Лифтлер 65%, ал эскалаторлар 60% Қазақстан жасалған. Еліміздің түкпір-түкпірінде қатты тұрмыстық қалдықтарды өңдейтін шағын кәсіпорындар құрылып жатыр. Алайда олар да қалдықтар мәселесін түбегейлі шеше алмайды. Бұл мәселеге кешенді көзқарас керек. Дегенмен, бұл салада жұмыс істеп жатқан кәсіпорындар аталған проблемаға өз үлестерін қосуды қалайды. Ескі дөңгелектерді кәдеге жаратып отырған отандық компания неміс технологияларын пайдаланып зауыт тұрғызған. Өндірілген шикізаттан алынатын өнімде инновациялық көрінеді. Ескі тозған шиналардан шыққан резинке ұнтағынан жаңа инновациялық өнім дамытуда ескі жерасты сору түсіктерін өндірісін бастағанбыз. 2013 жылы Қызылордада ескі тозған шиналарды қайта өңдеу, белсендірілген резинке ұнтағын өндіру және соны пайдаланарақ 150% ретінде ескі тозған шиналарды жерасты сору түсіктері өндірісінде пайдалану жобасы іске қосылған. Ескі дөңгелектер экология үшін аса қауіпті саналады. Полигонға көмілгеннен кейін тек 200-300 жылда олар ыдырайды екен. Тиісінше атмосфераға улы заттар бөлінеді. Мұндай технология Қазақстанға 2008 жылы келген. Алғашқы зауытта сол кезде тұрғызылған. Қазір еліміз бойынша ескі шиналарды өңдейтін 13 зауыт жұмыс істейді. Бұл салада шетелдің озық тәжірибесін пайдалану керек. Қалдықтарды өңдеу бойынша ілгері кеткен еуропалықтар біз үшін жақсы үлгі болатыны сөзсіз. Европалық тәжірибеге қарап, біз Қазақстанға энергия көздерін пайдалану, әсіресе Германиядағы практика жел энергиясын пайдалану,
фин мемлекетінің, Германия мемлекетінің қалдықтарды басқару практикасы көбінесе Қазақстанда. Сонымен қатар Кореядағы қалдықтарды басқару системасы жүйесі қалай жүруде, сол мәселелер бойынша Қазақстанға соның тиімді жағын. Әрине, қалдықтарды басқару жөнінде жұмыстарға Қазақстан енді кірісіп жатырмыз, заңнаманы күшейтіп жатырмыз. Өзіміздің экологиялық кодексті Европаның директивасына сәйкестендіріп, қиылысы келетін жерін қиыстырып, сонда үлкен мәселелер қарастырылып жатыр. Қалдықтарды басқару еліміз үшін жаңа сала. Мемлекет қолдауымен ашылып жатқан кәсіпорындарға оңай тиіп жатқан жоқ. Өз шығындарын өздер жауып жатыр. Тіпті қоқысты, яғни зауытқа қажетті шикізатты сатып алып жатқан кәсіпорындар да бар. Нам надо пройти очень долгий путь. Біздің өткерер жолымыз ұзақ. Қалдықтарды сұрыптау өңдеу бойынша жаңа заңнама қабылданып жатыр. Жасыл экономика туралы заңды атап өтуге болады. Ұлттық стандарттар жасалған. Сондай-ақ отандық кәсіпорындарға қай кезде болмасын басымдық беріледі. Біз тендерге бір күндік зауыттардың шыққанын қаламаймыз. Нарықтағы жұмысты біріздендіруіміз керек. Барлығы бір ережемен жұмыс істеулері қажет. Сондай-ақ инфрақұрылымға қаржы салу маңызды. Бұл жұмыстарға бюджеттен бөлек жеке инвесторлардың да қаржысы тартылып жатыр. Бейресми түрде жасыл ауыл атанып кеткен Ақмола облысының Арнасай ауылында келесі жылы қатты тұрмыстық қалдықтарды өңдейтін зауыт ашылады. Жоба шетелдік инвестор есебінен жүзеге асырылады. Эконеп Қазақстан неміс кәсіпорны жобаға басынан аяғына дейін қолдау білдіреді. Айта кетейік, германиялық компанияның әлем бойынша қалдық өңдейтін 800 зауыты бар. Тымада аумағында бұл алғашқысы. Зауыттың басты функциясы қатты тұрмысты қалдықтар мен ауыл шаруашылығынан шыққан қалдықтарды өңдеп, одан жасыл энергия алу. Яғни биогаз өндіреміз. Өндірістік кешен қуаты жылына 60 мың тонна қалдық өңдеуге жетеді. Оның 50% биологиялық қалдықтар. Соның ішінде 25% газ шығаруға жұмсалса, 25% компостқа кетеді. Зауыт жартылай автоматтандырылады, сондықтан қарапайым желілі зауытқа қарағанда 3 есе қымбатқа шығады. Аршалы ауданы әкімшілігі мен G-Global жасыл экономика қолдау коалициясы зауытты шикізатпен қамтамасыз ету үшін бар жағдайды жасайды. Әзірге жергілікті шаруа қожалықтармен келіссөздер жүргізілген. Зауыттың ел экономикасын, оның ішінде жергілікті ауыл тұрмысын көркейтуге қосатын үлесі зор, дейді мамандар. Жалпы инвестицияның сомасы 10 миллион евродан евроның шамасына болайын деп атыр. Жергілікті аймақта біз 40 жаңа жұмыс орны ашылады, тікелей инвестиция. Біздің анау Германияның инвесторлар өз ақшасын өздері салып атыр. Бюджеттен бір тиын ақша кетіп атқан жоқ. Бұдан келетін бұл зауыт өз-өзіне қуат, өз-өзіне газ, өзінің жылуы, өзінің қуаты өзі шығарады. Ал енді тікелей айтқан кезде осы бұл салық төленеді бұл заводтан. Жаңа жоғарыда айтқан 40 жаңа жұмыс орын, 60 мың біз осы тұрмыс қалдықтарын өндіреміз. Қатты тұрмыстық қоқыстарды жинауға немістің Байер атаулы тағы бір компаниясы көмек қолын созады екен. Арнайы пластик контейнерлер Арнасай мен Елорданың сол жағалауының бірнеше ауданына орналастырылады. Естеріңізге салайық, бүгінде елімізде 100 миллион тоннаға жуық қатты тұрмыстық қалдық жиналып қалған. Олар шіріп, атмосфераға улы заттар шығарып, жалпы табиғат тіршілігін ластап жатыр. Жауын-шашын салдарынан полигондардағы қалдықтар құрамындағы зиянды заттар шайылып, еріп балқығандары топыраққа сіңіп, жерасты суларына қосылып жатқаны даян. Бұл тұрғыда мұндай жобаның іске асуы еліміздің экологиялық ахуалын жақсартуға ықпалын тигізетіні сөзсіз. Қазақстанда жылына 5-6 миллион тонна қатты тұрмыстық қалдық жиналады. Оның тек 1,8% өңделеді екен. 2030 жылға қарай өңделетін қоқыс үлесі 40%-дан кем болмауы керек. Негізі бұл сала ауқымды инвестициялар мен заманауи технологияларды қажет етеді. Сондықтан біз көрсеткен бүгінгі жоба еліміздің қалдықтар бойынша туындап отырған проблемасын шешетіні рас. Бүгінге осы. Бағдарламаның электронды нұсқасын Хабар 24 сайтынан көре аласыздар. Эфирде келесі көрсеткенше.